Құрметті көрермен, арнамызға қош келдіңіз. 70 мың теңгеден беріледі. Видеоролик турсында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписывайтесь етемелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Әр балаға 70 мың теңгеден берілуі қажет. Қазақстандық танымал тұлғалар баланы 12 жасқа дейін қарасыз қалдырмау туралы ұсынысты ойын айтты. Қазақстанда 12 жасқа дейінгі балаларды ересектердің қарауынсыз қалдырмауға тыйым салу ұсынылды. Мәжіліс депутаты Гаухар Танашиев әр балаға 70 мың теңгеден жәрдемақы төлеуді ұсынды. Журналист Дина Төлепберген заңды енгізу үшін қаржылай қолдау қарастырылуы керек екенін атап өтті. Қарақат Әділдина балаларды бақылау маңызды десе, Ләйла Сұлтанқызы жауапкершілікті балалардың жоспарландырудан басталуы қажет деп айтты. Сенатор Геннадий Шиповский заңды енгізу туралы қоғам талдауының қажет екенін және оны ерекше ескеру керек екенін жеткізді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.